Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтеновтың төрағалығымен коронавирустың таралуының алдын алу штабының отырысы өтті. Онда денсаулық сақтау саласының дайындығы тағы бір рет пысықталды. Өздеріңізге белгілі қалада коронавируспен күрестің үш сценарий әзірленген болатын. Қазір А сценарий бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Бұл сценарий бойынша 1380 төсек орын дайын, Б және С сценарийлер бойынша 5000 төсек орынға дейін дайындалады. Қалада өз аппараттары мен оттегі, сонымен бірге дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Қазіргі таңда денсаулық сақтау мекемелерінде 284 науқас коронавируспен ем алып жатыр. Толымдылық 20% құрайды. Одан бөлек симптомсыз 133 науқас үйлерінде емдеу үстінде. Қала әкімі Нұрсұлтан және Алматы қалалары қалыптасқан эпидемиологиялық жағдайды тілге тиек етіп, қала тұрғындарын бетперде киіп жүруге, көпшілік орындарға бармауға, басқа да санитарлық талаптарды сақтап жүруге шақырды. Санитарлық талаптардың орындалуын қадағалайтын мобильді топтардың жұмысын күшейте түсіп тапсырды.